Ассалематсыздар ма, қадірменді теледидар көрермендері, Жетісу телеарнасында тікелей эфирде дәрігер кеңес хабары. Өздеріңіз білесіздер, біз әр уақытта осы тікелей байланыстамыз, сондықтан өздеріңіздің сұрақтарыңыз болып жатса, біздің мынау сіздердің экрандарыңызда көрінген байланыс телефондарына хабарласуларыңызға болады. Ал енді біз бүгінгі қонағымызбен сіздерді таныстырып өтейін жақынырақ. Бүгін біздің студиямызда Алматы облыстық тері-венерологиялық диспансерінің тері аурулары дерматолог-дәрігері Кәрібаев Жақан Әскербекұлы қонақта. Қош келдіңіз біздің студиямызға. Біздің көрермендеріміздің сұрақтарына жалпы осы сала жайында айтуға дайын шығарсыз. Енді біз хабарымызды бастаймыз. Жақан Әскербекұлы, міне жаз айы аяқталып келе жатыр. Жалпы өздеріңіздің жағдайларыңыз қалай? Мынау тері венерологиялық диспансер, біз білеміз, карантин кезінде мынау күншуақ туберкулез балаларға арналған санаторийға қоныс аударған болатынсыздар, естіп жатырмыз, сіздер қайтып оралған екенсіздер. Жалпы ахуал қалай қазір өздеріңізде? Мына карантин кезінде біздің Талдықорған тері-венерологиялық диспансері уақытша өзіміздің стационарды босатып беріп, күншуақта санаториясында болдық. Сол кезде өзіміздің ауруларымыз емдеп, ары қарай алып жатқан емдерімізді емін жалғастырдық. Қазіргі таңда провизорлық отделение жабылды. Оны одан өз орнына қайтты. Жағымды жаңалық дейсіз ғой енді. Иә, ол жақтың бәрін жатқан ауырлардың бәрі жазылып шығып, ол жақтың бәрі ауырлар қазір онда жазылып шықты. Ол жақтың президенті жабылып, қазір көшпенді басы бұрынғы өз орнына келіп, қалыпты өз жұмысымызды бастап жатырмыз. Қазір онда ауырларымызды жіберіп, өзіміздің бұрынғы жоспарлы жұмысымыз жүргізіліп жатыр. Сіздерде мынау тері-венерологиялық диспансерінде сіздерде стационар да бар. Әрі емхана да бар ғой. Емхана да бар. Бұл сіздер қазір осы біздің аймақты, Талдықорған аймағын ғана емдейсіздер ме? Жалпы Алматы облысына бірақ тұрғындарын бәрін емдейсіздер ме? Қазір кезде біз Талдықорған көшпенді диспансері Талдықорған қаласын және мына солтүстік мына аудандарды Сарыөзек қаласынан Шарлаға дейін бізге құзырымызда біздің қаралады. Сол кезде жердегі елді мекендер сіздерге қарайды. Осы Сарыөзектен бастап Шарал қаласына дейінгі аралықтағы аудандар бәрі біз Талдықорған тері-венерологиясында қаралады бізге. Жалпы жаз айы, жалпы енді тері ауруларының ешқандай енді маусымдық кезеңге бөле алмаймыз ғой. Бұл жыл 12 ай бұл аурулар өзі шыға береді, оны емдеумен жұмыс жасап жатырсыздар. Жалпы қазір тері ауруымен ауырған адамдардың біздің аймақта жағдайы қалай? Көбею бар ма, басқа жылдармен салыстырғанда азаю бар ма деген сияқты? Сол жаққа кішкене тоқталып өтсеңіз. Енді неден жазда үш ай балалар, мектеп жасындағы балалар каникулда болды көбі, мына карантинге байланысты көбі біраз сыртта болды, мына ауыл жақтарда болды, малда болды, мүмкін фазендаларда болды. Қазір мына жылдың мына 42 айына қарсы біз жылда жоспарлы жұмысымыз жүргіземіз. Оқу жылына байланысты жылда жұмысымыз жүргіземіз. Әр мектептерде, балабақшаларда, мына студенттер оқитын ұйымдарда бәріне медициналық қадағалау жүргізіледі. Соған байланысты біз жылда жоспар жұмысын жасаймыз. Биылғы енді мына осы 6 айлық салыстырма бойынша биыл 6 айдың ішінде мына қышыма дейміз, соткамыз жоқ, биыл азайды. Басқа жылдармен салыстырғанда? Басқа жылдармен осы 6 айдың көлемінде алғанда. Ал енді 6 айдың көлемінде мына дерматомикоз дейміз, саңырауқұлақ ауруы, бұл енді былтырғы 6 аймен салыстырғанда биыл 14 ауру көп болып тұр енді. 14 жағдай? 14 жағдай көбірек болып тұр. Бұл енді аумалы толқынды ғой, біресе азайып, біресе көбейіп тұр, бірақ та бір қалыпты жағдай. Ал енді емдеу мәселесіне келсек, сіз енді дәрігерсіз, тері аурумен ауырған адамдарды тікелей сіздердің қабылдауыңызға келіп, бірінші емханадан басталады ғой. Соған тоқталып өтсеңіз қалай басталады? Мысалы, кейбір елді мекендерде, ауылды жерде осындай тері аурумен ауырған адамдардың көбі қайда келіп, кімге қаралу керегін білмей жатады. Осы жөнінде толықтырақ кішкене. Мысалы, мен пациент болсам, науқас болсам, сіздер неден бастайсыздар? Соған айтып өтсеңіз.
Мен неден бастауым керек қабылды? Емханамыз Талдырғанда Ақынсар жүрек жетінде мекен жайында орналасқан. Біздің ғана емханаға келіп қаралуға болады жаңағы. Келген ауырып... Ол үшін жолдама алу керек па? Қаланың адамдары енді жолдамасы келсе де бізге келген адамның бәрін қабылдаймыз. Сонымен мына бізде аудандарда, Талдырғанға жақын аудандардың әр ауданда бір-бір дерматологтарымыз бар. Олар жұмыс жасайды. Соларға да барып, ауыл азаматтары, ауданның азаматтары барып қаралады. Егер де жаңағы жағдайлар ауырлаған, кішкене қосымша қаралатын болса, бізге жолдама келсе, оларды да қараймыз. Күрделілеу болатын болса, қаралады. Сонымен ол жақтарда енді тері ауырларына қарағанда стационарымыз жоқ райондарда. Сондықтан олар жолдама келіп бізде осы талдырғандық стационарға жолданып келіп, бізге арқылы келіп, соны жолдан емін алады. Ал енді сіз мамансыз. Қанша жыл болды істегеніңізге осы салада? 25 жыл мөлшерінде. 25 жыл ширек ғасыр. Енді рас. Осы бір салада келе жатқан. Бір салада. Таңертеңнен кешке дейін көретініз жыл 12 ай осы қотыр, тер аурулар дейсіз ғой, шын айтқанда. Ал енді өзіңіз көзіңізді жұмып алып айта беруіңізге болады мысалы. Мысалы, қазір қотыр мен аурулар, тер аурулар көбейіп кетті. Бірақ оның әр түрі бар. Біздің кейбір адамдар, мысалы, жасыратын жоқ тұрғындар, өзіміз де кейде бір шығып жатса, тер аурулар бір қотыр, немесе жара шығып жатса, соны біз мән бермейміз дағы асқындырып аламыз. Немесе соған өзімізше ем-дом жасаймыз. Қолымызға келген жаңағы кремді, майызды жағып жүре береміз, жазылып кетеді. Оның өршуіне де өзіміз себепкер болып жатамыз. Осы орайда қанша түрі бар, қандай тер аурулар қауіпті болуы мүмкін, оның созылмалылық жайында айтып өтсеңіз. Менің білетінім, бала күнімізден жалпы ауылда көп балалар бастарына жара-жара қотыр-қотыр шықты, ақтаңлақ деп ат қоятындағы, сонымен қазақша емдейтін. Содан кейін білетініміз қышыма. Енді соның түрлеріне тағы да мен естіп жатырмын, әр түрлері болады. Соны толырақ мағлұмат беріп өтсеңіз. Енді айта келсек, дерматомикоз дейміз, енді қазақша саңырлақ деп айтсақ та болады. Оның өзі бірнеше топқа неге бөлінеді. Түріне бөлінеді. Оның белгілері. Дерматомикоздың өзі трихофития, микроспория, рубромикоз, сонымен разноцветный лишай деймін, қазақша ақтаңлақ, олдай төрт түрге бөлінеді. Енді дерматомикоздың микроспория көбінесе, ол ана балаларда ит пен мысық пен былай ойнағанда содан жұғады көбінесе. Ауылда зоофилия деп айтамыз, ит жануарлардан жұғуы мүмкін және ауырған адамнан жұғады. Трихофития ол енді бас бөлігінде шығатын болса, трихофития ол енді кішкене күрделілеу, терінің терең қабығы, шаштың терең қабығы несінде, терінің тереңдеуі болып, ол енді іріңдеп, асқынып, жаңағы шаштардың бәрі түсіп, сондай жағдаймен келеді кейде. Жаңа ақтаңлақ деп отырғаны сол ғой. Ол енді трихофитиямыз, ақтаңлағымыз, разноцветный лишай, ол жеңіл түрі. Ол енді ешқандай қатты қауіп келтірмейді, ол енді жаңа бір киім киген кезде бір орамал пайдаланғанды жоғады, оның да бірақ емі тез оның, 14 күнде жазып шыға болады. Бізге келгенде дәрігердің қарауына келген кезде біз өзіміз лабораторлық анализ аламыз. Бірінші қан неден анализін алып жаңағы микроскоппен қарап, микроскоппен анализ жасаймыз. Сол жаңағы жара шыққан жерін алу керек, теріден. Жара шыққан жарадан анализін алып, микроскоппен анализ жасаймыз. Және қосымша бактериологиялық анализ ол 10 күннің ішінде дайын болады. Жаңа ол бактериологиялық анализ, бакпасив, жаңағы аурудың қандай түрі екенін белгілейді. Микроспория, трихофитема, жаңағы да біз жатқан ауру табырған кезде микозып жатқызатын болсақ, жаңағы 10 күнде дайын болған кезде біздің ауырлар жаңағы денесінде шыққандар 14-21 күн аралығында ем алады ауруханада. Ал енді бас бөлігінде болған 20 сондан бір жетте бактериологиялық анализ дайын болғанда қосымша хабар қағазын береміз. Соған байланысты арғат емін қадағалау үшін, нақты жазу үшін сол бактериологиялық анализдердің бәрін жасаймыз. Ал енді мен байқап тұрмын, сіздің қолыңызда жаңағы арнайы дайындалған алып келіпсі жаңа түрлерін аурудың жаңағы тер ауруларының нақты жаңа көрсетілген суреттегі нелерін. Соны бізге көрсетіп жіберсеңіз экранға. Біздің көрермендер енді есінде қалса, естерінде қалама деген мен алып келген қағаз бар. Мына жерде енді қышыма, қотыр,
Мына жерде көріп отырсыздар, мынау енді ненің қоздырғышы, қышыманың қоздырғышы кенесі, мына түн көріп отырсыздар. Өзі кенеге ұқсайды. Кенеге ұқсайды екен. Ұқсайды, бірақ та енді біз микроскоп көрінгіз, үлкейтіп, оны үлкейтіп көрінгіз, осындай үлкен көлемде көрінеді енді. Бұл терінің ішінен шығады. Терінің астында, мүйізді қабатының астында орналасады жаңа кіріп алып. Жаңа мына кірген аналығы, мына терінің астында мына жерде жасалған екен. Балалардың личинкалары мына жерде қаншама 10-15 мына личинкаларын қалдырады. Жаңа терінің астында, мүйізді қабатының астында қалдырады. Мынау енді кененің жаңа қышыманың жол сияқты салған қарап отырсаң, мына салып кетеді. Бұдан енді бір 7-8-10 күн аралығында мынаның ішінен терінің астынан личинкалардан шығып басқа жаңа кенелер пайда болады. Бұл енді мына жерде үлкейе береді, ұлғая береді. Үлкейе береді. Бір кенедің өзінде міне бір еткенде 10-15-тен тарап отырады. Мына жерде қарабында кішкене өскен кене кенелердің өскен түрі белгіленген. Бірақ осың енді мына жердің күйесіне қалады деп ойлаймын мына жақтан. Иә. Тіпті терінің арасынан осындай жол сияқты салып өтеді. Оның кейде біз қараған кезде көзге көрінбейді. Біз қараған кезде, клиникалық қараған кезде жаңағы түйіршікті, көпіршіктер болып кетеді, екі-екіден қатарласып келеді. Екі-екі қатарласып келген біз клиникаға келгенде оғанды ескереміз. Жаңағы көбінесе қышыма кешке қарай қышиды. Қозады. Қозу кешкісін қарай қышиды. Сонан ана қосақталып тұрады, түйіршікті, көпіршіктер қосақталып тұрады. Сонан әрі қалай үлкен адамдар кішкенде әлдеге сияқты бөртпелер пайда болса, мына жерде мұны көрсетсем, мына енді қызарған, бұл енді жас баланың үстіне шыққан. Бұнда бұл сонда қышыма ма? Қышыманың жас балалар кішкене басқалай болып шығады мына жерде. Көрінеді ме екен оператор? Мына жерде бөртпелер қызарып, түйіршіктер. Өйткені кейбір ата-аналар осы аурудың, мына жараның өзін кейбір ата-аналар бұл аллергиялық ауру не тері несіне ауыстырады. Балаларда бұл аллергия ұқсас болып келеді. Жаңа пустулез элементтер пайда болып келіп, кейін пегокты педермеге асқынып келетін жағдайлар болады. Бұл енді біз енді анализ алып, бактериоскопик анализін алып, клиникасы бәрін қарап, анамыздың бәрін жинап, нақты шешім диагнозын біз қоямыз енді. Ал енді жақсы, біз тоқталдық қышымаға. Енді бұны қалай емделінеміз? Не айтуымыз, қандай дәрігерлік кеңес енді бересіміз? Енді лабораторлық анализ алынғаннан кейін дәрігер диагноз қойған біз қышыманы көбінесе жатқызамыз онда. Жатып ауруханада стационарға жатқызылады. Бізде ем тегін жүргізіледі. Сол жерде дәрігер бақылауында болып, жақпамайларын жағып, дәрілерін бәрін. Өздеріңіз дайындайсыздар ма? Өзім бәрін дайындаған. Ана балаларға егер ересектердікі болса 30% күкірт майы болса, балаларға 10-20%. Сол балалардың жастарына шамасына қарай бәрін дәрілер дайындап отырамыз. 8-9 күн дейін беледі. Бірақ та ауруханаға жатқан кезде, қышымамен жатқан кезде, диагноз қойылғаннан бастап, ошаққа карантин салынады 45 күнге. 45 күнге карантин салындым. Сол ошақта болған егер бала бақшасында, мектептегі балалар болса, сол жерде 45 күн салам, сол қадағалауында болады. Ол жұғу да мүмкін ғой. Жұқпа, сондықтан 10 күн сайын біздің ғана патронажды мейірбикеміз барып қадағалап, 10 күн сайын тексеріп, 45 күн біздің бақылауымызда болады. Басқа да балаларға үйдегі басқа балаларға жұқпа үшін семьясында карантинге алынады, жаңағы ұжымыда ұйымы мектепке баратын болса, мектептер карантинге алынады. Жатқан уақытынан бастап біз дезинфекциялық неге береміз, обработкаға береміз, үйлерін, жаңа матрастарын, көрпе жастарын бәрін обработкадан өткіземіз. Ол енді бала мәнсиядан шыққан, ауруханадан шыққанда қайта ауырмасын қамтамасыз ету үшін. Өйткені ана жаңағы клештер дедіңіз ғой, жаңағы кене сияқты тәрізді, оның бәрі жаңағы көрпе жастықта қалып қалуы мүмкін. Көрпе жастықта қалуы мүмкін, киімдерін соның бәрін жақсылап отырып, обработка дезинфекциясын жасатып, бала қайта ауырмайтын жағдайға әкеуіміз керек. Біздің мақсатымыз сол. Жақсы. Енді қазір соңғы кезде мысалы көп адамдар орталық моншаларға барады, жуынып шайынатын, мысалы бассейндерге көп барады. Біз көп естейміз осы аяқтағы үлкендердің арасында, тіпті балалардың да арасында мына аяққа грибок дейміз ғой. Аяқтың арасына пайда болатын қотырлар. Сол туралы айтыңызшы, ол неден жұғуы мүмкін? Және толығырақ мағлұмат беріңізші. Өйткені кейбір адамдар сол мән бермейді дағы, ол үйдегі басқа аяқ киімнен де жұғуы мүмкін деп жатады ғой, ауыстырып келгеннен. Енді оған тоқтала келсек, ол дерматофите ауруына жатады. Жаңағы ол көбінесе алақанда, табанда болады. Бұл енді көбінесе созылмалыға айналып кетеді. Біздің саусақтардың арасында, саусақ арасында, табанда болады. Көбінесе терісі қабыршықтанып тұрады. Тер арасында бөртпелер, түйіршіктер пайда болады. Бұл көбінесе жұғады жаңағы, егерде бір ауру адам моншаға, жаңағы саунаға, бассейнге түсетін болса, сол ауру адамнан кейін қалған адамдарға жұғуы мүмкін.
соны ауру адам түскеннен кейін. Сондықтан әр азамат моншаға барғанда, жеке душқа барғанда, жеке жұмыс орнында болса, жеке жөкілдерін пайдаланып, аяқ киімдерін моншаға түсіп, жеке болған дұрыс. Сонда ғана өз-өзін қорғай алады. Ол көбінесе жаңағы бізге келеді, бірден көп келе қоймайды, аллергиялық дерматит деп ойлап, әртүрлі ем жасайды, асқынады. Үйден емделеді. Үйден емделеді көбінесе, емделіп келіп жатады көп жағдайда. Бірақ та соны анализін алып, түсіндіріп айтып, нақты емін жасаймыз. Дегенмен де бәрібір тері дәрігеріне, тері емдейтін дәрігерге келу керек дейсіз ғой. Келіп көрілген өйткені біз анализін алып анықтаймыз қандай түрі. Жаңағы аяқтың өзі дерматофите, руброфите де бөлінеді олда. Микробын бәрін анықтап, соған тиісті ем шарасын қолданамыз. Жақсы, сіздің сөзіңізді бөлейін. Мен енді біздің тікелей эфирде екенімізді біздің көрермендерге ескертіп өткім келеді. Бүгінгі біздің қонақта келіп отырған дәрігеріміз, тері, венеролог, дәрігер. Сондықтан енді сұрақтарыңыз осы түрлі жараларға, мысалы тері ауруларына байланысты өздеріңіздің көкейлеріңізде жүрген сұрақтарыңыз болып жатса, немесе түсінбей жатқан жерлеріңіз болса, кеңес алуларыңызға болады. Дәрігер кеңесін біз тікелей эфирде айтып, бірден жауаптарыңызды алуға мүмкіндік бар. Соны естеріңізге салып өтеміз. Ары қарай кеттік, хабарымызды жалғастырайық. Жаңағы енді дерматофитиясы, жаңағы аяқтың дедік, аяқ дерматофитиясы, оның емі енді асқынғанына байланысты болады. Кейде асқынып жаңағы екземе ауырына келуі мүмкін. Ол енді екземесі ауырып ұзаққа созылады жаңағы, ең уақытында емделмесе. Сондықтан аяқ сулануы мүмкін. Сізде екземаның ауруының суреті жоқ па? Бұнда енді бәріне ондай. Ал екзема ауру туралы соған жеке тоқталып өтіңізші? Екзема ауру ол бірден енді аллергиялық дерматиттен басталады. Кезінде ол бірден жаңағы соң микробтық екзема бар жаңағы. Бір жерден теріге жаңағы қаж алып, инфекция түскеннен жаңағы суланып, соның қабынуы пайда болады. Микробтық екзема ол көбіне суланып тұрады. Жүруге жаңа аяқтарда болса жүруге қиыншылық пайда болады. Ол енді емделетін ауру. Жаңа остры жаңа жедел экземаларды 10 күн ішінде созылмалы. Ол түбі жойылып кетуі мүмкін ғой. Емделетін ауру енді созылмалының өзі жылына бізде бір рет, екі рет ем алып тұр, ол да жазылады. Ал енді оны жасыратыны жоқ. Мен мысалы өзім үйде қызым бар, мысалы қолын кейде мына саусақтарының мына сыртына егер ыдыс айтарды жуған кезде судан немесе аллергиялық не тері ауру дейміз ғой, ана қышыма пайда болады. Кәдімгі түрлі мынау қазір не көп аферий деп жатамыз, неше түрлі ыдыс аяқ жуатын химиялық қоспалар бар ғой. Соны пайдаланып жуса бірден қол қызарып, мысалы асқынып, бөртіп, тіпті кейде қан шығып жатады. Бірақ уақытша болады дағы, кейде ол жойылып та кетеді мысалы. Бірақ қайта жиі бірден мысалы жойылып жоғалып кетпейді. Соны қалай емдеуге болады мысалы? Біз түрлі анау елома деген әртүрлі мысалы дәрігерлік кеңес бойынша жағамыз, ол бәрі жұқпалар. Жақпалар, майлар. Енді ол енді жаңа... Қандай майздарды, дәрілерді пайдалануға болады осындай аллергиялық мысалы шыққан кезде тері ауруына? Енді аллергиялық ол контактный аллергический дерматит дейміз, бұл енді жаңа мой неден, феридан, сабын нелерден болған заттар, химиялық қоспалардан денеге. Ол енді уақытында емдеу керек, бірақ та ондайға болдырмауға тырысу керек, қолға арнайы қолғап кеп жуған дұрыс. Аллергия болған жағдайда енді айтыңызшы, бір-екі соңғы кезде жақсы шығып жүрген дәрілер бар мысалы, аптекада майздар бар. Майздар бар, селостерин В деген май жақсы қазіргі. Жақсы көмекті. Селостерин В. Иә, содан кейін. Крем нобетазон деген жақсы. Соны бір күніне бір уақыт, кешкісін 7 күн жақсы орнына келеді. Енді қышуы болатын болса, бір антигистамин препараттар, сетрин, ларатал деген 10 миллиграммнан бір таблетка. Аллергиялық. Аллергиялық, енді қосып ішу керек. Қосымша бір таблеттің бір уақыт кешкісін 10-ке жеткілікті тамақтан кейін. Жалпы бұл қышыма, тері аурулары покой керек дейді ғой, тыныштық керек. Адамның ағзасында, жалпы адамның ағзасында тыныштық болу керек мысалы, уақытымен ұйықтау керек дейді.
Ага. Ұйықтау керек уақытымен жаңағы қоздырғыштарын кейде мысалы кейбір адамдар болады мысалы мен естіп жүрміз таныстарын қатты мысалы күйзеліске ұшырап қатты нервничтетіп кетсем тіпті қолыма жаралар шығып кетеді дейді білеу-білеу болып ол да сонда аллергиялық неге жата ма енді терінің өзі жалпы функциясы мына бүкіл ана адамның не, бәрін қоршап тұрады ғой бірінші бұл жаңағы сыртқы ауа ыстық болсын суық болсын жаңа әр түрлі жағдай тері бірінші өзіне жаңа қабылдайды сондықтан теріге бәрі сезімтал болады сезімтал өйткені адамды қоршап тұрған ең жалпы несі ғой осы органды қоршап тұрған тері болып тұр сондықтан жаңағы стресске жаңағы сыртқы факторлар ішкі факторлар бәріне тері әсер етіп тұрады жаңағы шұқырды ауыратын болса бауыр ауыратын болса ішкі ағзалардың ішкі ағзалардың да ауырлығы болса теріге әсер етіп тұрады ол тері енді бір жалпы функциясын орындап тұрады қорғау функциясын орындағаннан кейін теріге әсер етеді бәрі ал енді біз ең көп таралған деп айтуға да болады мынау псориаз тері ауруы бұл мысалы кейбір адамдар мысалы жылдап жүре береді осы псориаз ауруына емдеуге емі жоқ па енді псориаз ауру мына себебі әртүрлі мына ол неден шығады жалпы полиэтиология деп айтамыз жаңағы тұқым қуалаушылық болуы мүмкін жаңағы енді кейбіреулерге бізге келеді ата анасында болғандардан болса балалар да ауруы мүмкін иә шеше жағында енді ол болады деп айтпаймын ол енді әрқалай кейде мына себебі белгісіз кейбіреулер болады жаңағы әртүрлі стресс жағдайлардан кейін болады өйткені бұл енді псориаздың себебі мына денеде алмасу пролиферация деген бізде алмасу болады соның тез ана алмасуының арқасында тері кеуіп қабыршықтанып отырады сол тез жүрген сондықтан бұл енді көп әлі де тексерісті өтуде бұған бізде жатып псориазда бізде диспансерлік есептегі адамдар бар жылына екі рет келіп жатады емін алады бірақ та ем алғаннан кейін санаторный есепте тұрады иә есепте тұрады санаторный курорттық ем алған дұрыс жаңағы ол қай жерге барған дұрыс мына алакөл жақсы алакөл алакөлге барып суы соның ғана батпағы біздің тері ауруына өте көмектеседі сіздің айтып отырған сөзіңіздің жаны бар мен жалпы білем көп адамдар тері ауруын емдеу үшін жаз айында маусымда алакөлге барып көлде жаңағы өйткені тұзы ащы ғой несі суы құрамы сондықтан сол көп көмектеседі батпағы да кейбір адамдар керісінше батпағынан мысалы асқындырып келіп жататындар да болады ондай жағдайлар кездесті ма сізде ондай болады бірақ та ана көбі батпақта да әр нәрсенің өз мөлшерімен болады ғой барған кезде енді батпақты жаққан кезде аз мөлшермен жағып кішкене байқау керек кейбіреу көбірек жағып күннің астында болады күн сәулесінің астында күйдіріп жібереді күйдіріп сол қосымша содан келеді ол батпақты жағып күннің астында көп жағдайда псориазға көмектесе ме алакөл псориазға бізде көмектеседі жаңағы бізде псориаздың өзі жазғы түрі қысқы түрде бөлінеді әртүрлі формаларына байланысты енді бізде қысқы түрге псориаздарға жазғы мен студент кезімнен оқып келеміз мына күн сәулесінің әсері бар кәдімгідей күн сәуленің астында болып кішкене күнге қызырылса кәдімгі псориазға қазір емдік қасиетінде сияқты жүреді сонда керісінше күн сәулесіне псориазбен ауырған адамдар күн сәулесі қысқы формасымен ауыратындарға күн сәулесімен жүрген не пайдалы әсер етеді әсері бар содан кейін көлдің суы көл батпағы қосымша әсер етеді жаңағы бұл организмнің бәрін өзі иммунитет жоғары болу керек қазіргі мына заманда стресс болмау керек жаңағы 7-8 сағат ұйқы тыныш болу керек тамағы да енді витаминдерін жақсы тамағы адам мас адам арқау дейді тамағы да дұрыс тамақтану керек бәрі әсер етеді біздің тері ауруларына енді осы псориазбен қатар жүретін тағы да бір көп емі табылмай жатқан красная волчанка деген ауру бар иә адамдардың бетіне қызыл бөртпе шығып кетеді немесе ол керісінше денесіне шығып жатады бұл не ауру өзі бұл енді красная волчанка бұл қазақшасы қалай иә қазақшасы енді нақты аударылмаған красная волчанка деп айтылады қазақшасы бұл енді системдік ауру көбінесе қандай ауру системный дейді ғой системный ауруға келеді былай енді ол енді көбінесе терапевт несінде дәрігерінде емделеді бірақ бізге енді терінің белгілері болғанда бізге де келеді терінің белгілері келгенде бізге келеді біз өз жағымыздан қарап тексеріп өз жағымыздан емін береміз терісіне қарай ем береміз ал тегі толық ұзақ емделу ұзақ емделетін терапевт дәрігер бірігіп емдейміз ол енді кейде бізде әрбір ауырлар бар екі дәрігерде жүретін мына мысалы
апаэслиша деген ауру, бізден бесе терінің қабынуын нейропотоктор өз жағын емдейді. Сонда екі жақты емделетін ауру бұл. Сонда тиімді болады дейсіз. Тиімді болады. Өз жағымыздан біз терісін емдейміз, ішкі жақтардан терапевтті емделеді. Екі дәрігі бірге емдеген дұрыс. Жақан, енді өзіңіз дәрігер ретінде жалпы осы біздің бүгінгі әңгімемізді қорытындыласақ, қандай кеңес бересіз жалпы осы тері ауруына қатысты? Ата-аналар тыңдап отыр, балалар деген сияқты мысалы біздің көрермендер, үлкендер бар. Енді тері ауруына байланысты, қазір енді аллергия көбейіп тұр, жаңа балаларда да тері аурулар балаларда қазір кішкене көбейіп тұр. Сондықтан әр азамат өзін күтіну керек. Тазалық болу керек, тазалық болу керек, жеке заттардың жеке пайдаланған дұрыс, тамақтары дұрыс болу керек. Мына қазір мына шетелдің тамақтары деген сонда өзінің табиғи қазақи тамақтарды ішкен дұрыс. Енді әртүрлі химикаттар нелермен жұмыс жасайтын жағдайлар болатын болса, енді әртүрлі болады. Оған сақтанып, қолғаптарын киіп, жаңағы сақтану керек. Алдын алу керек. Тек қана біздің ауруын тек қана алдын алу. Жақсы, рахмет. Сіз келіп, уақытыңызды бөліп, бізге дәрігерлік кеңесіңізді беріп жатырсыз. Мен ойлаймын, біздің көрермендеріміз тері аурулары жайында біраз мағлұмат алды деп. Сондықтан жұмысыңызға табыс тілейміз. Қадірменді көрермен, осымен бүгінгі біздің хабарымыз аяқталды. Келесі аптада кездескенше, сау саламатта болыңыздар.